Привет, менің атым Әсел, графический дизайнермін. Бұл менің YouTube каналдағы екінші видеом. Бірінші видеом ұлыма арналған видео болатын. Қазір менің подписчиктерім 0 подписчикпен алдыңғы видеом бір күнде 27 просмотр, екі күнде 37 просмотр жинаған екен. 0 подписчик үшін это күшті деп айтқым келеді. Сондықтан сол мені кішкене шабыттандырып, не болса да бастайын деп, не болса да жасайын, тоқтатпайын деген оймен осылай түсіріп жатырмын. Менің сөйлеуге деген опытым жоқ, мен соны қалыптастырғым келеді, әдемі сөйлеп үйренгім келеді. Сол үшін де бұл канал сол үшін де, және де өзімнің опыттармен бөлісіп, ойлармен бөлісіп, бір жағынан естелік болып қалсын деген, және де менің даму барысымды көрсететін видео каналым болсын деген ойдамын. Алдағы видеоларым мүмкін менің керемет тәжірибелеріммен бөлісетін сондай бір күшті пайдалы контент болады деген ойдамын, және оған мен сенемін. Мені неге боянып алмаған, неге әдемі болып шықпаған деп сөкпеңіздер, еще мен балконда түсіріп жатырмын. Себебі қазір менің кішкентай ұлым ұйықтап жатыр. Соны оятып алмас үшін балконға шықтым. Фоным да әдемі емес. Қазір енді мен графический дизайнды соны зерттеп, сол жағын үйреніп жатырмын, бірақ уже табыс тауып, графический дизайннан қызмет, жаңағы графический дизайннан тапсырыстар қабылдап, жұмыстар жасап жатырмын, өзімнің қызметімді ұсынып жатырмын. Шақыру қағаз, баннер, афишалар жасаймын, және де инфографика дизайнында жасаймын, логотиптер жасаймын. Негізгі мамандығым менің киім дизайнері. 10 жылдан астам уақыт мен тігіншілікпен айналыстым, ательеде жұмыс істедім универден кейін. Мен Алматы технологиялық университетінде 5 жыл бойы киім дизайнерінде оқыдым. Өзім Арыс қаласының тумасымын. Арыс қаласынан көрермендерім болса, сәлем. Сол жақта Мұхтар Әуезов мектебінде оқығанмын. Одан кейін Алматы технологиялық университетінде 5 жыл оқып, кейін Астанаға көшіп кеттім. Қазір Астана қаласында тұрамын. Осы Астана қаласында жұмыс жасадым. Басында бір ательеде жұмыс жасадым. Кейін тәжірибе жинақтап өзімнің ательемді аштым. Бірақ в основном көбінесе жалғыз жұмыс жасадым. Сондықтан кішкене қиналып, одан кейін тұрақты адамдар, тігіншілер табу өте қиын болып кеткендіктен, негізі тігін саласы ол оңай емес, бірақ оңай ешқандай әрине кәсіп жоқ. Сондықтан ол істі мен жауып қойдым, өте қатты шаршап, выгорание болды менде. Одан кейін декретке кетіп қалдым. Мен фабрикада жұмыс жасадым, тігін фабрикасында жұмыс жасадым, дизайнер болып 2 жыл. Одан кейін декретке кеттім сол жақтан. Кейін немен айналыссам болады, декретте не жасасам болады. Үйде тігін тіккім келмейді, өйткені жаңағы бәрі шашылып кетеді, ол маған ұнамайды мен. Сондықтан немен айналыссам болады деген ізденіспен, еще қолымнан не келеді деген ізденіспен, еще мен оқып жүрген кезде дизайнға бізде Corel Draw үйреткен болатын. Сол Corel Draw'дан білімім бар. Одан кейін Canva'ны үйрендім. Сөйтіп өзімізге жақындарға шақырту жасап жүрдім да, кейін неге осыдан табыс таппасқа деген сияқты графический дизайнды зерттей бастадым. Қазір мен ешқандай компьютердің көмегінсіз, тек сотканың көмегімен, өйткені маған солай ыңғайлы, өте жеңіл. Қайда жүрсең де, баланы емізіп жатсаң да, баламен бірге отырсаң да, бәрібір телефон шұқылаймыз ғой, телефон қараймыз деген сияқты. Лучше телефонмен мен сондай дизайндар жасайын. Қазір дамыған заман, қазір бір дизайн жасау үшін үлкен компьютер сондай қажет емес. Жалғыз телефонның көмегімен сондай күшті дизайндар жасауға болады. Тіпті кейбіреулер таңғалып жатады, осыны телефонмен жасадың ба деген сияқты. Жалғыз телефонмен күшті дизайндар жасауға болады. Мен Instagram парақшамда дизайндар туралы айтам. Қазір кішкене тұрақсыздау болып тұр. Өзімді дисциплинаға үйретіп, күніге
рилстар салуға тырысып жатырмын. Және де қазір мен графический дизайнды ары қарай дамыту, өзімде дамыту үстіндемін. Өзімді графический дизайнды дамыту үстіндемін. Зерттеп жатырмын, жаңа қиын дизайндарды қарап, қалай жасалынады деген сияқты насмотренності жақсартып, үйреніп жатырмын. Соған қарамастан қазіргі бар біліммен бірнеше дизайндарды жасап, клиенттердің көңілінен шығып жатқан жайым бар. Және де менің кішкене курсым да бар, только для начинающих, енді бастап әлі дизайнды білмейтін, қалай программаны қолдануды білмейтін, бірақ үйренгісі келетін адамдарға арналған менің курсым бар. Бұл видео мені таныстыру видеосы болатын, сондықтан да дизайн туралы қазір көп ашқым келіп тұрған жоқ. Алдағы уақытта бөлік-бөлікпен әдемілеп видеолар салатын боламын. Дизайн туралы, өзім жайлы, өзімнің ойларым жайлы деген сияқты. Бұл бір білім асып бара жатқандықтан емес, алып жатқан, кітап оқып жатқан жайым бар, кітаптар оқып жатқан жайым бар, подкасттар тыңдаймын, өзімнің өмірімдегі кейбір жайларды анализировать етіп көремін. Білмеймін, кейде біреулердің подкастын тыңдап, біреудің ойын тыңдаған кезде өзіңе деген сияқты бір инсайттар алып жатасың ғой, сол сияқты біреуге де мүмкін пайдам тиіп қалар деген сияқты. Кейде құрбылармен сөйлесіп жатқан кезде бір ойымды айтып қалсам, да, точно айттың деген сияқты бір кездесіп қалады. Сол үшін осы жерде де өзімнің ойларыммен бөлісіп кетейін, айтып отырайын. Енді біреуге, білмеймін, енді пайдам тисе өте керемет. Бір жағынан өзіме де бір естелік видеолар болсын деп ойлаймын. Сол, енді қазір өсіп жатырмын, дамып жатырмын, өзімді дамытып жатырмын. Осы менің жолдарым. Если қызық болса, менімен бірге болыңыздар, менімен бірге сіздер де өсіңіздер. Ол үшін мен не істеп жатырмын, осы жақта бәрімен бөлісетін боламын. Ең қазір бастап жатқаным, ол менің дұғалар оқып бастап жатырмын. Одан кейін кітаптар алдым, сол кітаптарды оқып білімімді арттырғым келіп жатыр. Болашақта көріп, дамып жатқан кезде осы видеоларымды көріп, өзім мүмкін ұялармын, мүмкін өзіммен мақтанармын. Балконда түсіріп жатқан видеом. Пока-пока.